Kürkek ayına bastap, Almaty qalasının okuşların mektepke tasmaldau üçün 100 jaña avtobus iske qosılatın bolat. Ballardın kaupsızlığın saqtau kezinde, halkaralık standarttarga say keletin kölükter bağıtka şıgat. Endi jaña bastamanın arkasında bastauş sınıptın okuşları bilim ordası men üy arasında tegin qatnaydı. Sonmen birge tağı da 100 qoğamdıq kölük qala halkın tasu üçün satıp alınğan. Sarı tüstü erikşe dizaynlı 100 avtobus 42 ayından bastap bastauş sınıf okuşularını tasmaldaydı. Osıgan baylanıstı kalalık mobillik ve bilim baskarması birleşip, kalanın barlıq audandarındağı 29 mektep arasındağı avtobuslarda paydalanı boyunca konkursu rəsimlerin ayaqtaudu josparlap otur. Mundağı bastı maqsa təlimgerlerden oku oranına kaupsız jetkizu, əri atanaların kaltasına artıq salmaq tüsürmeu eken. Жаңа автобустарда балалардың қауіпсіздігі үшін қолайлы жағдай жасалған. Мәселен, мұнда барлық оқушылар орындыққа отырады, ешкім тұрып тұрмайды. Сонымен бірге әрбір тасымал кезінде мектеп қызметкерлері еріп жүретін болады. Бұдан бөлек қалада қоғамдық көліктерді жаңалау мақсатында 100 автобус сатып алынған. 10 метрлік және 18 метрлік қоғамдық көліктер кейбірін алмастыратын болады. Атап айтар болсақ, 10 метр болатын транспорттар нөмірі 24, 125 және 131 маршруттарда қолданылса, 18 метрлік автобустар магистральдық маршруттарға жіберіледі. Жаңа 18 метрлік магистралды дейді ғой бізге. Адамдар өте көп шоғырланған, адамдар көп жүретін сол көшелерге қойылады осы жақын күндері. Ол мына мысалы Аль-Фарабиде бізде 38 деген маршрут жүреді. Рысқұлов бойында 38А деген болады олар осы. Қазіргі уақытта жаңа қоғамдық көліктерге оңай жүйесі енгізілуде. Жақын уақыттарда көпшілікке қызмет көрсету үшін бағытқа шықпақ. Ал автобустарды жаңарту қалада мұнымен тоқтап қалмайды. Жыл соңына дейін мегаполиске тағы да 500 автобус әкелу жоспарлануда. Бауыржан Жақсымбетов, Влад Шишко, Информбюро.